Alhamdulillahi Rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Құрметті мұсылман бауырлар, құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде келтіреді, ертең қияметтің күнінде мұсылманның таразысында бұл жақсы мінез құлықтан ауыр басатын ештеңе жоқ дейді. Жақсы мінез құлықтан, көркем мінезден яғни. Бұл көркем мінез, жақсы мінез құлық, ол мұсылманның ертең оған ең қатты пайда беретін, ең көп пайда беретін жақсы амал екен, құрметті жамағат. Бұл көркем мінездің, бұл жақсы мінез құлықтың адамға қандай пайдасы бар? Оның қандай артықшылықтары бар? Бұл нәрсені пайғамбарымыз өзінің хадистеріне келтіреді. Бұл көркем мінездің адамға ең бірінші пайдасы, көркем мінезді адамның ең бірінші орында оның иманы дұрыс болады екен. Иманы түзу болады екен. Екінші пайдасы, бұл көркем мінезді болған адам ертең қияметте пайғамбарымызбен көрші болады екен. Бұл жақсы мінез құлықта болған адамның үшінші пайдасы, ол не екен? Жаңа айтқанымыздай, ондай көркем мінез ертең мұсылман таразысында ең ауыр басатын нәрсе екен. Және төртінші, бұл көркем мінезді болудың пайдасы не екен? Бұл көркем мінезді адамға пайғамбарымыз хадисінде, мен жақсы мінез құлқы бар адамға ертең жәннатта оның үйі жәннаттың ең жоғарысында болады деп мен оған уәде беремін дейді. Яғни мен жәннаттың ең жоғарысынан оған үй сарай уәде етемін. Кімге? Мінезі жақсы болған адамға дейді. Яғни осындай несі бар екен? Бұл жақсы мінез құлықты болған адамның осындай көретін пайдалары бар екен, құрметті жамағат. Бірінші хадисте пайғамбарымыз келтіреді, акмалул муъминан иманан ахсанухум хулуқан дейді. Мұсылмандардың ішіндегі иманының ең кемелі, иманы ең кәмілі, иманы ең кереметі, олар кімдер дейді? Ол жақсы мінезді, көркем мінезді болғандар дейді. Шынымен де, мысалға адамдардың, біздің адамдарға жаңағыдай дауыс көтермей, оларды өсектемей, ғайбаттамай, адамдарға ашуланбай, ашушаң болмай, адамдарды кешіре білу, ол иманнан. Ол иманнан екен, құрметті жамағат. Келесі хадисте келтіреді екен, инна мин ахаббикум ва ақрабикум минни мәжлисан яумал қиямати ахасинукум ахлақан дейді. Яғни араларындағы маған ең сүйіктілерің дейді пайғамбарымыз, араларындағы ең сүйіктілерің және де қияметтің күнінде маған ең қатты жақын болатындарың, ол көркем мінезділерің, мінездері жақсы болғандары дейді. Мінездері жақсы болғандарың дейді. Демек не екен? Бұл көркем мінезді болу ертең пайғамбарымызға жақын болуға бізге себеп болады екен, құрметті жамағат. Үшінші хадисте келеді, мә мин шайин асқала фил мизани яумал қиямати мин хуснул хулуқ дейді. Қияметте мұсылманның таразысында бұл жақсы мінезден ауыр басатын еш нәрсе жоқ дейді пайғамбарымыз. Яғни бұл не екен? Бұл сондай бір ауыр басатын нәрсе екен. Біз осы мінез құлыққа қарай біз жұмыс істеуіміз керек, құрметті жамағат. Осындай көркем мінезге біз талпынуымыз керек, құрметті жамағат. Яғни бұл көркем мінезді болу, бұл көркем ахлақты болу бір күнде бола қоймайды. Яғни бұл не? Әсте-әсте болатын нәрсе екен. Бұл тағы да бір көркем мінезді болудың пайдасы пайғамбарымыздың хадисінде келеді. Бұл мінезі жақсы адам дейді, сондай бір күндізін оразаменен, түнін құлшылықпен өткізген адаммен бірдей болады дейді дәрежесі. Мысалға адам күндіз ораза, түнде құлшылық қылмауы мүмкін, бірақ оның мінезі жақсы. Ол не болады? Сондай адаммен тең болады деп жатыр пайғамбарымыз. Тағы да бір хадисте келеді, пайғамбарымыздың айтады, кімде-кім өзінікі дұрыс бола тұра талас тартыстан бас тартатын болса, мен оған жәннаттың ең шетінен үй нәсіп етемін дейді, үй уәде етемін дейді. Ал кімде-кім ойнап болса да өтірік айтудан бас тартатын болса, мен оған жәннаттың ортасынан үй уәде етемін дейді. Ал кімде-кім, жаңа айтқанымыздай, кімде-кім жақсы мінезді болатын болса, кімде-кім көркем мінезді болатын болса, мен оған жәннаттың ең төрінен, жәннаттың ең жоғарысынан оған үй сарай уәде етемін дейді пайғамбарымыз. Міне сол үшін де міне осындай бұл мінез құлықтың
көркем мінездің осындай тұстары бар екен, құрметті жамағат. Бұл адам көркем мінезге қалай жетеді? Адам жақсы мінез құлықты қалай бола алады? Жалпы негіз бұл адам мінезін өзгертуге болады. Яғни менің мінезім осындай, мен табиғатым сондай деген болмайды екен. Адам мінезін өзгертуге болады. Бұған ең үлкен дәлел пайғамбарымыздың сахабалары екен. Яғни пайғамбарымыз келіп, мыңдаған сахабаларды тәрбиеледі, өзгертті. Яғни адамның мінезі өзгереді екен. Енді бұл адамның мінезі өзгеру үшін адам жаңағы көркем мінезі болудың екі жолы бар екен. Ол бірінші жолы қандай екен? Ол адам бұл көркем мінезділікке күнделікті жаттығу керек екен. Яғни адам ашуланған кезін ашуын баса біліп жаттығу керек. Жаңағы адамды біреу жаңағы көңіліне тиетін сөйлеген кезде сол жаңағыдай оны кешіре білу керек деген секілді жаттығулар жасап адам жаттығу керек екен. Екінші жолы ол адамның көркем мінезді болуына себеп болатын екінші жол, ол дұрыс орта керек екен. Дұрыс орта, дұрыс дос керек екен адамға. Яғни кезінде Құнанбай атамыз, Абай атамызды 13 жасында не істеген? Жаңағыдай елдің дауын шешетін билердің арасына қосып қоятын болған. Неге? Өйткені жаңағыдағы үлкен кісілердің, билердің оған мінездері, олардың сөйлеген сөздері оған жұқсын дейді. Яғни жұғады екен бұл мінез деген. Сол үшін адам не істеу керек? Өзінің ортасына, достарына қарау керек екен, құрметті жамағат. Міне осы екі жолды ұстанып, адам не істейді? Көркем мінезділікке жетеді екен, құрметті жамағат. Сол үшін Алла Тағала баршамызға көркем мінезді болуымыз нәсіп етсін. Алла Тағала баршамызға разы болсын. Ва ахиру дағуана анил хамдулиллахи раббил аламин.